Ал Қарағандыда су апатынан зардап шеккендерге көмек жинау мақсатында қайырымдылық қоры құрылды. Бұл жұмыспен облыстық орталық мешіттің ішінен ашылған зекет қоры айналысады. Онда азық түлік, киім кешек, төсек орын жабдықтары сияқты халыққа қажетті заттарды қабылдайды. Зекет қорына біраз заттар жиналып та қалған. Қорға жергілікті халық тамақ, киім, төсек орын жабдықтарын әкелген. Қор мүшелері жиналған дүние мүлік жақын арада қызыл су жүріп өткен ауылдарға жіберілетінін айтады. Бүгінде қажетті заттар қабылданып сұрыпталуда. Бұл заттардың барлығы мұқтаж адамдарға жетуі де қадағалауда болады. Қордың қызметкерлері тұрғындардан мұнда тек бүтін және таза киімдерді, тез бұзылмайтын тамақтарды әкелуін сұрайды. Егер қайырымдылық жасағыңыз келсе, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласуларыңызға болады. Бүкіл бауырларымызды, бүкіл кісілерімізді осынша қаншама бар осыған қол ұшын созып көмек беруге шақырамын. Киімдерден әрине жақсы киімдер болу керек. Жыртылмаған кісілер киетін ердің өздеріне керек болатын. Тамақтарды жаңа айтып кеттім, тез бұзылмайтын. Төсек орын болса өте қажетті, сол кісілерге керегі.